Қазақстанда зергерлік бұйымдар шығару көлемі төмендеп кетті. Бір жылдың ішінде 10% азайды. Бұл отандық сарапшылардың пікірі. Жергілікті зергерлердің жұмысына пандемия да әсер етті. Бірақ саланың дамуына қосылған құн салығы кедергі келтірді дейді сарапшылар. Зергерлік саланың дамуына кедергі келтіретін түсініксіз салықтар неғұрлым көп болса, жасырын жұмыс істейтіндер көбейеді. Қазақстанда өндірілетін бағалы металл қымбат болғандықтан өнім өндірушілер афинаж зауыттарына көп бара бермейді. Олар амалсыз арзан шикізат іздейді. Нарық үшін күресте бәсекелестер көптеген жылдар бойы ең тиімді әдіс демпингті қолданып келді. Отандық саладағы жағдайды тағы бір фактор ушықтыруы мүмкін. Қазір Түркия алтын өндіруді екі есе арттыруға ниеттеніп отыр. Бұл біз үшін аса қолайлы емес дейді қазақстандық сарапшылар. Себебі енді елімізге заңсыз жолмен келетін шетелдік өнімдердің көлемі артуы бек мүмкін. У нас 90%, наверное. Бізде нарықтың 90% бұл Түркиядан, Ресейден заңсыз әкелінген өнімдер. Қазақстандық зергерлік бұйым өндірушілерді алдағы не күтіп тұр? Сала өз нарығын түрік өнімдерінен қорғай ала ма? Және ломбардтық қорытпалардан жасалған зергерлік бұйымдардың сапасы қандай? Бұл туралы өнеркәсіп бағдарламасында таратып айтайық. Қолда бар алтын қоры бойынша Қазақстан 20 елдің қатарына кіреді. Қазір біздің ел жыл сайын бағалы металдарды өндіру көлемін ұлғайтуда. Өткен жылы елімізде 60 тоннадан астам өнім алынды. Алайда ол зергерлік саланың дамуына айтарлықтай ықпал еткен жоқ. Іс жүзінде алынған барлық алтын, алтын валюта резервтерін толықтыру үшін ұлттық банкке жіберіледі. Бірнеше жыл бұрын отандық зергерлер квота бойынша қымбат металдар сатып алатын. Қосылған құн салығы енгізілгеннен кейін жағдай өзгерді. В 16 году была введена отмена НДС на закуп золота. 2016 жылы алтын сатып алуға қосылған құн салығы алынып тасталды. Бұдан басқа жылына 300 килограмм алтын мөлшерінде квота белгіленген. Содан кейін 2017 жылы зергерлік бұйымдарды өндірушілер 36 килограмм алтын сатып алды. Алайда қосылған құн салығы қайта енгізілген соң, бір жылдан кейін бұл сан екі есе қысқарды. Және 2020 жылы 12,5 килограммға дейін төмендеді. Но до 12,5 килограмм за 20-й год. Қосылған құн салығы енгізілгеннен кейін көптеген зергерлер тазартылған зауыттық алтынды пайдаланудан бас тартты. Олар ескі алтын сынықтарын қолданады. Зергерлер лигасы өкілдерінің айтуынша оны тіпті өндіруші зауыттарда пайдаланады. Мы когда покупаем сырье, мы оплачиваем сразу НДС, хотя это налог на добавленную стоимость. Яғни біз шикізат сатып алғанда қосылған құн салығын төлейміз. Өнімді сатқан кезде тағы 13% қосылады. Нәтижесінде 24%-ке жетті. Одан кейін қазақстандық өнім құны қымбаттамағанда қайтеді. Сондықтан баға жағынан біз Түркия мен Ресей мен бәсекелесе алмай отырмыз. В том числе по цене даже мы не можем конкурировать с той же самой Турцией или Россией. Тазартылған алтынды сатып алатын аздаған кәсіпорындардың арасында ұлттық стилде бұйымдар шығаратын мына астаналық өндіріс бар. Мұнда отандық қымбат металдар биржа бағасымен сатып алынады. Казахстане очень мало производителей, таких как мы, которые производят 100% казахстанской. Қазақстанда біз сияқты 100% қазақстандық шикізат өндіретіндер жоқтың қасы. Сырттан әкелінетін металдарды пайдаланбаймыз. Барлығы 100% отандық. Біз соңғы технологияларды қолданамыз. Зергерлер афинаж зауытынан 4-9 сынамалы алтын алады. Яғни құймадағы қымбат металдың мөлшері 99% деңгейінде. По своему опыту скажу так, то что в ломбарде не всегда проба соответствует заявленной. То есть... Егер өз тәжірибеме сүйеніп айтатын болсам, ломбардтағы алтын әрдайым көрсетілген сынамаға сәйкес келе бермейді. Яғни 585-тің орнына 500-ші сынама болуы мүмкін. Сынақтарды сатып алған адам оны екінші рет қолдана отырып, төмен сынамада өнім шығаруы мүмкін. Алайда барлық сарапшылар бұл пікірмен келіспейді. Индустрия министрлігі өкілдерінің айтуынша, сынықтардан жасалған өнімдердің де сапасы жақсы. Между изделиями, выполненными из лома и из золота, приобретен... Ломбардтан алынған сынықтардан және зауыттан жеткізілген алтыннан жасалған бұйымдардың сапасында ешқандай айырмашылық жоқ. Өнім өндіруші алтынды қайда сатып алса да, оны ерітіп,
қажетіне қарай 585-ші немесе 750-ші сынама алады. Вот уже готовую продукцию, изделие и туда ставит пробы. Контрабандалық өнімнің сапасы әлдеқайда күмәнді дейді сарапшылар. Өнім өндірушілер оған кез келген нәрсені жаза береді. Бірақ өнім Қазақстанға заңсыз жолмен келетіндіктен алтын қорытпасы мәлімделген сынамаға қаншалықты сәйкес келетіндігін тексеру керек. Когда люди покупают, они могут в любой пробирную палату идти, вот аккредитованные. Адамдар алтын сатып алғанда оның сапасын тексерткені жөн. Тұтынушы 550-ші немесе 750-ші сынамасын өз қалауы бойынша жасата алады. Зергер алтынды ерітеді және оған қажетті компоненттерді қосып, керек сынаманы алады. Кейін тұтынушы оның сапасын тексертуіне болады. Здесь чистого нового золота, который покупали из завода. Қарапайым адамға сырттан заңсыз әкелінген өнімнің сапасын ажырату қиын. Ал кәсіби маман бұйымның кемшіліктерін бірден байқайды. Сарапшылардың айтуынша, Қазақстанда да сапасыз материалдарды пайдалана отырып, бұйымдарды жасырын жасайтын шеберлер пайда болған. Сейчас еще пошла такая тенденция, появились подпольные цеха у нас ювелирные. Қазір ресейлік брендтердің атын жамылып, өнім шығаратын жасырын зергерлік шеберханалар көбейіп барады. Ондайлар өте көп. Тіпті ресейліктер біздің өнімдеріміз неге Қазақстанда саудаланып жатыр? Оларды сіздерге сатқан жоқ едік қой деп шағым айтатын болды. Мысалы, 1 грамы 13 000 теңге болатын алтынды олар 8 000 теңгеден сатады. Біз әрдайым биржаның бағасымен сатып аламыз. Ал зергерлік бұйымның жұмысын қоса есептегенде, бағалы металдың 1 грамы 8 000 теңгеден саудалануы тіпті ақылға сыймайды. Зергерлік бұйымдар нарығының жалпы айналымы 300 миллиард теңгені құрайды. Ал контрабандалық жолмен елге әкелінген барлық зергерлік бұйымдардың шамамен 95%-ы Түркия мен Қытайдың үлесінде. Тек аз бөлігі заңды түрде негізінен Еуропа елдерінен әкелінеді. У нас есть закон о драгоценных металлах и драгоценных камнях, что все изделия из драгоценных металлов должны обязательно. Бізде қымбат металдар мен асыл тастар туралы заңға сәйкес, қымбат металдардан жасалған барлық бұйымдар міндетті түрде таңбалануы керек. Бірақ мұны ешкім орындамайды. Ал елімізге контрабандалық жолмен келген өнімдер таза алтыннан жасалған бұйымдарға қарағанда арзан. Біріншіден, онда алтынның мөлшері аз және сапасы да күмәнді. Бұл өнімдер салық органдары мен қаржы мониторингі комитетін айналып өтіп, заңсыз сатылады. Депутаттар бұған дейін ішкі нарықты контрабандалық өнімдерден қорғау туралы мәселе көтерген болатын. Олар үкімет басшысына импорттық зергерлік бұйымдарды әкелу ережелерін қатаңдату туралы, сондай-ақ ішкі өнім өндірушілерді бақылауға алу жөнінде депутаттық сауал жолдаған. Әзірге айтарлықтай өзгеріс жоқ. Бірақ Еуразиялық экономикалық одақ нарығында зергерлік бұйымдарды таңбалау туралы заң күшіне енеді. Міне сол кезде салаға көлеңкеден шығуға тура келеді. Ресейде бұл жаңашылдық 2 жылдан кейін енгізіледі. В России уже прошел пилотный проект, такой же пилотный проект прошел в Беларуси. Ну, я так понял, они пошли довольно успешно. Бұл пилоттық жоба Ресей мен Беларусияда сәтті жүзеге асты. Әрине, олар өз тауарларын және нарығын қорғайтынын түсінікті. Өкінішке орай, бізде мұндай әрі заңды кәсіпорындар жоқ. Сала мамандарының айтуынша, Қазақстанда контрабандалық бұйымдардың нақты көлемін айтпағанда, ел ішінде өндірілген өнімнің нақты мөлшерін есептеу қиын. У нас нет конкретно, чтобы написать производство ювелирных изделий. У нас написано производство ювелирных изделий и часов, и бижутерии. Бізде зергерлік бұйымдар өндірісі деген ұғым нақты айқындалмаған. Қазақстанда зергерлік бұйымдар сағаттар мен зергерлік бұйымдар өндірісі деп жазылады. Сондықтан біз қымбат металдан жасалған зергерлік бұйымдар мен сағаттардың ара жігін ажыратып жазу керектігін қаншама айттық, бірақ соны істемей отыр. Индустрия және инфрақұрылымдық даму министрлігі өкілдерінің пікірінше, зергерлік салаға шынымен серпін беретін нәрсе бұл сектордың көлеңкеден шығуы. Сатып алынатын тазартылған алтынға қосымша құн салығының алынып тасталуы бұған әсер етуі мүмкін. Бірақ бұл үшін қымбат металдарды, асыл тастарды және олардан жасалған бұйымдарды таңбалау жүйесі алаяқтық схемалармен күресуде тиімділігін дәлелдеуі керек.